Сәлеметсіз бе, құрметті оқушым, сізбен бірге мен математик тренер Серікболсын Дүйсенбай. Бүгін біз сізбен қозғалысқа байланысты есепті шығарамыз. Берілгені мынадай. Екі пойыз бір-біріне қарай әр түрлі уақытта ара қашықтығы 1231 километр болатын екі нүктеден шықты. Бірінші пойыздың жылдамдығы 50 км сағат, ал екіншісінікі 59 км сағат. Біріншісі 700 км қашықтықты жүріп өткеннен кейін екіншісімен кездесті. Олардың қайсысы ерте және неше сағатқа ерте шықты? Қызық есеп, сәл ойлансақ өте жеңіл есеп екен. Міне, екі пойыз бір-біріне қарай екі нүктеден шықты, иә, А және Б. Бірақ әртүрлі уақытта біз білмейміз, қайсысы ерте, қайсысы кеш шықты. Бірақ мынаны пайдаланамыз. Біріншісі 700 км жол жүргеннен кейін, яғни қараңыз, мынау барлығы өзі бізде 1231 км. Иә? Ал біріншісі 700 км жол жүрді. Мына жерді жүрді. 700 км. Оның жылдамдығын да біз білеміз. Біріншісінің жылдамдығы 50 км сағат. Демек ол неше сағат жүреді осы 700 км-ді? 700-ді 50-ге бөлеміз. 14 сағат екен. 14 сағат жүреді. Ал енді біз білеміз, мына екіншісі жүрген жолды табаламыз, иә? Мына 1231-ден 700-ді азайтамыз. 1231 - 700. Бізде 531 болады. Мына 531 км жол жүрген екіншісі кездескенге дейін. Енді оның жылдамдығы қандай? 59. Демек, 531 км-ді ол 59 км сағат жылдамдықпен жүрді. Сонда уақытын табаламыз. Яғни, біз мына жолды жылдамдыққа бөлеміз. 531 км-ді мына 59-ға бөлсек, 9 шығады. 9 сағат жүреді екен осы жолды. Енді ойланып қараңыз. Біріншісі 14 сағат жол жүрді, кездескенге дейін. Екіншісі 9 сағат жол жүрді. Қайсысы ерте шықты? Әрине, кім көбірек уақыт жүрді, сол ерте шықты. 14 сағат. 14 сағат бұрын шыққан. Мынау 9 сағат бұрын. Демек, біріншісі ерте шықты. Қанша уақытқа? Қанша сағатқа? Ерте шықты. Әрине, ол 14 азайту 9, мына екіншісінен 5 сағатқа ерте шықты. 14-тен 9-ды азайттық, иә? 5 сағат мынадан қарағанда екіншісінен ертерек шығады. Есеп өте түсінікті деген ойдамын. Биылға, нишқа, физматқа түскіңіз келсе, бізге хабарласыңыз. Сізге сәттілік тілеймін. Құрметпен, Серікболсын ағайыңыз.